Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Елбасының Финляндиядағы ресми сапары қорытындыланды. Екі күн бойы жүргізілген келіссөздер нәтижесінде тараптар 600 миллион долларға пара-пар 10 келісімге қол қойды. Бұның сыртында ведомствоаралық деңгейде бекітілген 20 келісім тағы бар. Енді өзара сауда-саттық көлемі артып, барыс келіс жиілейді дегенге сенім мол. Хельсингиден әріптесім Рауан Мыңбаев сөз алады. Фин президентінің резиденциясы алдында қазақ көшбасшысының қарсы алу рәсіміне таң сәріден дайындық басталды. Мәселен, көк байрағымыз Финляндия және Еуроодақ туымен қатар арнайы тұғырға ілінді. Кейін құрмет қарауылының сарбаздары сап түсіп президенттік оркестр келді. Жалпы фин президентінің резиденциясы елдегі ең ежелгі ғимараттардың бірі. Сыры мен сыны кетпеген нысан талай тарихи оқиғаға куә десек артық айтқандық емес. Солардың қатарында Нұрсұлтан Назарбаевтың фин еліне 2009 жылы жасаған мемлекеттік сапары да бар. Яғни елбасы бұл сарайға екінші мәрте аяқ басқалы тұр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевты фин президенті Саули Ниньосе құшақ жая қарсы алды. Қазақ көшбасшысының ресми сапарына дән ризалығын білдіріп, айрықша ықылас танытты. Бұдан әрі салтанатты рәсім талаптарына сай алдымен Қазақстанның, кейін Финляндияның мемлекеттік әнұраны орындалды. Салтанатты шырада қосы елдің президенті ресми делегация өкілдерімен де танысты. Себебі Финляндия астанасына мемлекет басшысымен бірге президент әкімшілігі, үкімет мүшелері және ұлттық компания жетекшілері келген. Сапар аясында екі ел президенттері алдымен екі ара кездесті. Елбасы фин республикасымен екіжақты ынтымақтастықтың маңызына тоқталды. Қазір арадағы сауда айналымы 300 миллион доллардан асқан. Оны одан әрі ұлғайту қос елдің президенті көтерген ең маңызды бастама. Әсіресе елбасы арадағы ынтымақтастықты нығайтуға айрықша ынталы екенін жеткізіп, фин президентінің өтініші бойынша құрметті қонақтар кітабына ізгі ниетін қалдырды. Мемлекет басшыларының келіссөзі кеңейтілген құрамда да жалғасты. Ең алдымен халықаралық саясат мәселелері күн тәртібіне шығарылды. Бұған қоса Финляндия мен Қазақстан кез келген салада маңызды серіктес екені атап өтілді. Өткен жылы бұл мемлекет еліміздегі экспо көрмесіне белсенді түрде қатысып, жоғары технологиялар жобаларын таныстырды. Мы считаем Финляндию важнейшим партнером Европы в целом. И место Финляндии и ваша личная заслуга и личное качество сделали так, что мы стали дружественным государством и дружественными президентами. Всегда мы с вами откровенно, доверительно дискутируем. Я от возможности, что еще раз мы можем это сделать. Сізбен өткен жылы экспо көрмесі кезінде кездескен едік. Сол кезде екі жақты сауда-саттық мәселелерін талқыладық. Енді бұл іске жаңа серпін беру үшін Финляндияға арнайы келіп отырсыз. Кеше бизнес өкілдерімен де кездесу өткізгеніңізді білемін. Мен сізбен өз елімде жүздесіп, және әлемдік ахуалға қатысты көзқарастарыңызды естіп отырғаныма қуаныштымын. Сізге алғысым шексіз. Қазір қазақ-фин қарым-қатынасы барлық салада көрініс тапқан. Алайда арадағы сауда-саттық көлемі көп емес. Оны ұлғайту ортақ мақсат. Себебі Қазақстан табиғи ресурсқа бай, әрі инфрақұрылымдық әлеуеті зор мемлекет болса, Финляндияның технологиялық тұрғыда мүмкіндігі мол. Дәл осы жайт екі жақты сауда айналымын арттыруға септігін тигізуі тиіс. На месте Экспо сейчас создана международная финансовая организация Астана, центр, и мы пригласили бизнес финский участвовать в этом центре, где применяется английское право. Английский язык, созданы преференции для тех, кто работает, безвизовый режим и безналоговая работа в этом центре. Қазақ-фин қарым-қатынасы 1992 жылы орнаған. Қазір Финляндия еліміз арқылы Қытайға жүк тасымалдай. Теміржол байланысы соңғы жылдары едәуір жақсара түсті. Еліміз батыс Еуропа, батыс Қытай автодәлізін де іске қосты. Бұдан бөлек екі елдің әлемдік геосаясатқа қатысты көзқарастары ұқсас. Финляндияда Қазақстан секілді елмен елді жақындастырып, бітімгерлік мақсатты ұстанып келеді. У нас нет конфликтов ни с какими соседями, как у Финляндии и Казахстана. У нас проходят встречи, мы мирим конфликтующие стороны и нас уважают. Это лучший пример, когда здесь состоялась встреча Путина и Трампа недавно. У нас прошли 9 раундов переговоров по сирийской тематике.
Айта кетейік, Финляндия келер жылы Еуроодаққа төрағалық етеді. Сондықтан кәрі құрлықпен байланысымызды одан әрі бекемдеуге қолайлы мүмкіндік туады. Қазірдің өзінде еліміз экспорттық өнімдерінің жартысын осы аймаққа жөнелтіп келеді. Болашақта Еуроодақпен визалық рәсімдерді жеңілдету де басты мақсат. Біздің Қазақстанмен барлық салада әріптестікті арттырма ойымыз бар. Сол арқылы Еуразиялық экономикалық одақ нарығына шыға аламыз. Финляндия әлемдегі тұрақты елдердің бірі. Осы тұрғыда өз тәжірибемізбен бөлісуге әрқашан әзірміз. Қазақстанның инфрақұрылымдық әлеуеті тауар тасымалын арттыруға игі септігін тигізеді деп ойлаймын. Сапар аясында мемлекет басшылары ведомстволық келісімдерге қол қою рәсіміне куә болды. Атап айтқанда, еліміздің сыртқы істер және энергетика министрлері финляндиялық әріптестерімен өзара ынтымақтастық жөнінде мәміле жасасты. Мемлекет басшысы Финляндия Республикасы президентімен кездесуден кейін Хиетанами мемориалды кешеніне барды. Хельсингидегі бұл ескерткіште екінші дүниежүзілік соғыста қаза болған сарбаздар да жерленген. Елбасы олардың рухына тағзым етіп, гүл дестесін қойды. Бұдан әрі президент Nokia корпорациясының штаб-пәтерін аялдады. Корпорацияның бас директоры Раджиб Сури Нұрсұлтан Назарбаевқа Қазақстанмен әріптестіктің жай-күйін баяндады. Сондай-ақ 5G технологиясының артықшылықтарын атап өтті. Айта кетейік, отандық Қазақ Телеком компаниясы Nokia корпорациясымен тиісті келісім жасасқан. Оның аясында елімізге 5G технологиясы кең ауқымда енгізілетін болады. Президент әлемдік алпауыт кәсіпорынның өзге де өнімдерін тамашалады. Мәселен, елбасына қашықтан басқару қондырғылары мен ақпараттық қауіпсіздікті сақтауға арналған заманауи құрал-жабдықтар көрсетілді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың іссапары Nokia корпорациясының штаб-пәтерінде қорытындыланды. Компания өкілдері Қазақстанмен әріптестігін одан әрі нығайтуға дайын екенін жеткізді. Жалпы ресми сапар аясында құны 600 миллион долларды құрайтын келісімшарттар бекіді. Сондай-ақ Финляндия, Ресей, Қазақстан, Қытай бағытындағы контейнерлік жүк пойызы жөнелтілді. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, Асхат Әзіретханов, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Финляндия астанасы Хельсингиден. Бұдан кейін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Азия-Еуропа форумының 12-ші саммитіне қатысу үшін Бельгия корольдігіне барды. Елбасыға әуежайдан-ақ үлкен құрмет көрсетілді. Жалпы сапар барысында президент Брюссельде жоғары деңгейдегі бірқатар екіжақты келіссөздер өткізіп, Еуропаның іскер топ өкілдерімен жүздеседі деп жоспарлануда. Бельгия астанасында өтетін саммитте қаралатын тақырып көп, негізгісі Азия мен Еуропаның арасын жақындату. Жалпы бұл форум 2 жылда бір рет Азия және Еуропа елдерінде кезек-кезек ұйымдастырылады. 2016 жылы соңғы бас қосу Моңғолияда елінде өткен болатын. Бұл жолы Брюссельде өтетін шараға дайындық қалай, жиында Қазақстан қандай бастамалар көтеруі мүмкін? Тілшіміз баяндайды. Саммит қарсаңында Еуроодаққа мүше елдердің сыртқы істер министрлері Еуропа мен Азияның өзара ықпалдастығы бойынша стратегияны қабылдады. Аталған құжат алқалы жиында талқыға түспек. Оның тиімді іске асуына қазақстандық тараптың қомақты үлес қосатыны сөзсіз, дейді Еуроодақ өкілдері. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде де жалпы аймақта да Қазақстанның рөлі жоғары. Экономикалық даму мен сауда қатынасын өрбіту үшін еуроодақтағылар Қазақстанмен тығыз қарым-қатынас орнатты. Өзара әріптестік одан әрі дами түседі деген ойдамын. Қазақстан Азия үшін де Еуропа үшін де маңызды ел. Сондықтан Қазақстанның Азия-Еуропа саммитіне қатысатынына өте қуаныштымыз. Өйткені біз қазақ елін жаһан мәселелеріне аса жауапкершілікпен қарайтын және өз міндеттерін мүлтіксіз орындайтын бірден бір дамушы мемлекет деп білеміз. Атап айтқанда, елдеріңіз ядролық қаруды таратпауға зор үлес қосып келеді және әрқашан өзінің тәжірибесімен бөлісуге дайын. Астана процесін мысалға келтірсек, ол халықаралық текетіресті шешуде маңызды рөл атқарды. Сондай-ақ, Ауғанстандағы мәселені реттеуге де атсалысуда. Аймақтағы қауіпсіздікке қатысты Нұрсұлтан Назарбаевтың ойлары мен идеялары саммит барысында басты назарға алынады дегенде болжамдар бар. Қазақстан неоднократно был за годы своей независимости. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстан қырғи қабақ елдерді бітістіріп, дипломатиялық бітімгер ретінде сауда қатынасын орнатуда алтын көпірге айналды. Сирияға қатысты диалог болсын, Ресей немесе Атлант мұхитының ар жағындағы ақш тарабы болсын, Қазақстанның саяси билігі, яғни президенттеріңіз барлығымен жақсы қарым-қатынас орната білді. Сондықтан саммит кезінде Қазақстан президентінің айтқан әрбір сөзіне жаһан жұртшылығы құлақ түретініне сенімдімін. Азия және кәрі құрлық елдері көшбасшыларының кездесуі қарсаңында Қазақстанға, әсіресе ондағы сауда және инвестиция саласындағы сенімді әріптестік орнатуға зор үміт артылуда. Бақыт Топтаева, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Брюссель.
Бүгін мәжіліс бюджет кеңістігін өзгерістерді мақұлдады. Енді елбасы жолдауындағы тапсырмаларды орындауға білек түріп кірісуге мүмкіндік бар. Палата төрағасы Нұрлан Нығматулин осылай деді. Және атқарушы билік бұл қомақты қаражаттың әр тиынын тиімді жұмсау керектігін тілге тиек етті. Нақтыланған бюджет жобасына сай биылдың өзінде бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында кәсіпкерлікті қолдау үшін 5,16 миллиард теңге, агроөнеркәсіпті дамытуға 19 миллиард және халықты қолжетімді ірі сапалы тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін 15 миллиард теңге жұмсалады. Жалпы жолдаудағы тапсырмалар мен президенттің бұған дейін айқындаған міндеттерін орындау үшін осы жылы 84 миллиард теңге қарастырылып отыр. Когда в окружающем мире гремят. Қазір әлемде геосаяси жағдай ушығып тұр. Сауда санкциялары бар, тыңшыларға қатысты дүрбелең деген сияқты. Ал Қазақстан осы уақытта өз азаматтарына барынша жайлы жағдай жасауға тырысып жатыр. Мен бұл жерде жолдау жөнінде айтып тұрмын. Бір кездері Швецияның экономикалық моделін социализмнің озық үлгісі десе, біздегі бүгінгі жағдайда модернизацияның озық үлгісі деуге болады. Сарыарқа газ құбырын салу үшін зейнетақы қорынан 85 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр. Бастама қазір үкіметтік деңгейде қаралуда. Бүгін парламентке келген ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев бұл өзін өзі ақтайтын жоба деді. Қызылордадан тартылатын көгілдір отын арқа төсі Астанаға нақты қашан жетеді? Қорған Төреғожа баяндайды. Қызылорда, Жезқазған, Теміртау, Қарағанды, Астана бағыты бойынша тартылатын Сарыарқа магистральды газ құбырының құрылысына 267 миллиард теңге бөлінбек. Нәтижесінде трасса бойындағы 171 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады. Бұл газбен ассу әзірлеп, алтай қыста жалынмен жылынатын күнде таяу деген сөз. Ал көгілдір отын Астанаға 2019 жылы жетеді. Газға ең алдымен елордадағы жылу қазандықтары қосылады. Яғни көмірді эшелондап жұтатын жылу электр орталықтары ендігіде лап етіп жанып, зым-зия жоқ болатын көгілдір отының күшімен жұмыс істейді. Нәтижесінде ауа бұлғанбайды. Экология жаман болып тұр. Егер біз газды соға тестерді газға отырғызатын болсақ, онда бізде ол мәселе шешіледі. Шынымен алып ауы зауыт фабрикасы болмаса да елорданың аспанында қою түтін тұнып тұрады. Әсіресе қыста себеп жылу электр орталықтарында. Мұндағы қазандықтар 651 мың тонна көмір жағып, жылына ауаға 36 мың тоннадай зиянды қалдық шығарады. Енді қатты отынды өзі арзан, өзі зиянсыз табиғи газ алмастырса, ауаның ластануы 6 есеге дейін азаймақ. Бұл бір. Екіншіден. Екінші жағынан. Бізде, мысалы, Көктал 1, Көктал 2 деген ықшам аудандар бар. Сонымен басқа біздің айтады, Юго-Восток деген ықшам аудан бар. Сол жерлердің бәрінде, қазір өзіңіз білесіз, көмір жағады. Бірінші кезекте сол жерлерге газ әкелінеді. Яғни, көмірді газ алмастырады. 120 шаршы метр тұрғын үйге бір жылда 10 тоннадай көмір қажет. Ал қара отынның 1 тоннасы 15 мыңнан екендігін ескерсеңіз, бір жылда бір үй көмір үшін қанша қаражат жұмсайтынын есептей беріңіз. За зиму в этом году у нас уже выходит 150 тысяч. Көмірге жылына 150 мыңдай ақша жұмсаймыз. Қатты отын жылдан жылға қымбаттап келеді. Күлін төгу де мұң. Себебі ол үшін арнай орындар жоқ. Ал газ келсе қолымыз ұзаратын еді. Хош, елордаға газ жетсе, жер үйде тұратындар Елена Рубан сияқты шелектеп көмір тасып, күл төкпейді, бір тетікті басасап, үйінде жылтат, тамағында пісіреді. Осылайша жұртшылықты жарылғайтын көгілдір отынның құны қанша болмақ? Тарифі қалтаны қақпай ма? Тарифті белгілеу бағытында әрине мынау елдегі экономикалық және социалдық әл-ауқат ескеріледі. Енді былай цифрмен айтсақ, газдың бір текше метрі шамамен 50 теңгені құрайды. Бұл Астанадағы баға. 50 теңге бір текше метр газ үшін, әрине жаңалы айтып өттім, сұйытылған мұнай газына қарағанда, дизель отынына қарағанда анағұрлым арзан. Нақтырақ айтсақ, газ сұйытылған мұнайдан 2, дизельден 3 есе арзан. Сондықтан бір текше метр үшін 50 теңге төлеп жатсаңыз, бұл қалтаңызды жұқарта қоймас дейді мамандар. Ең бастысы қауіпсіз. Тағы бір шарапаты газ бар өңірлер өркендейді. Себебі газ энергия көзі, энергия отын ретінде пайда болған аймақтарда
газификация жаңғырып отқан аймақта, мынау кіші шағын және кіші орта бизнестің қарқынды дамуына ықпал етеді. Жалпы, кешенді даму жоспарына сәйкес, бас қаланы газдандыруға 31 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Астананы газбен қамту 3 кезеңге бөлініп отыр. Бастапқы кезде Астана мен қала маңындағы 12200 үй газға қосылса, кейін көгілдір отын 2000-ға жуық шаңыраққа тартылады. Ал үшінші кезеңде 7500 баспананы газбен қамтамасыз ету жоспарланған. Осылайша 2021 жылға қарай 21000-нан аса үй газдың шарапатын көреді. Қорған Төреқожа, Жандос Битабаров, Марат Диханбаев, Хабар 24, Астана. Керчь қаласындағы азық-түлік технология колледжінің ғимаратында жарылыс болып, салдарынан 19 адам ажал құшты, тағы 50-ден астам жарақат алды. Қаза тапқандардың басым бөлігі жас өспірімдер. Жарылысты белгі әу баста ресми түрде лаңкестік әрекет деп мойындаған еді. Сәлден кейін Ресейдің тергеу комитеті бұл оқиға екі немесе одан да көп адамды жалпы қоғамға қауіпті жолмен өлтіру қылмыстық іс деп мәлімдеді. Қырым басшысы Сергей Аксеновтың айтуынша, жарылысты осы колледждің 4-ші курс студенті ұйымдастырып, кейін өз-өзіне қол жұмсаған. Оның денесі 2-ші қабаттағы кітапханадан табылды. Алдын ала мәлімет бойынша, қолдан жасалған жарылғыш зат асханада іске қосылған. Куәгерлер ол жерден бір емес, бірнеше жарылыспен атыстың дауысын естігендерін айтады. Осы қайғылы оқиға байланысты Қырымда 18-ші қазаннан бастап 3 күндік қаралы күн жарияланды. Я хочу выразить соболезнования. Мен қаза тапқандардың жақындарына қайғырып көңіл айтамын, және зардап шеккендердің тез сауығып кетуін тілеймін. Бұл қайғылы оқиғаның мән жайын анықтау үшін қолдан келгенді жасаймыз. Бұның қылмыстығы секені айдан анық. Күдіктінің бұлай әрекет етуіне не түрткі болғанын нақтылап анықтайтын боламыз. Ал өткен түні палестиналық жасақшылар Израильді зымырандармен атқылады. Біреуі Бер-Шева қаласындағы тұрғын үйлердің біріне тиген. Бұл Газа мен іргелес аймақтағы ең ірі қала. Жарылыстан 7 адам жараланды. Дәрігерлік көмек көрсетілгеннен кейін олардың көбісі үйлерінен жіберіліп, екеуі ауруханаға жатқызылған. Осы шабуылдан кейін Израильдің оңтүстігінде мектептер уақытша жабылып, тұрғындарға үйлерінен шықпауға кеңес берілді. Қазір Израильдің әскери әуе күштері қарымта соққылар жасауда. Ел үкіметі болса депутаттармен шұғыл жиын өткізіп, Газ аймағында әскери операция жүргізу мәселесін талқылап жатыр. Ал Палестинаның Хамас қозғалысы мен Ислам джихады тобы түнгі шабуылға қатысымыз жоқ. Бұл арандатушылық болуы мүмкін деп мәлімдеді. Және оқиғаға дербес тексеру жүргізу үшін бірлескен комиссия құрған. Бұл сұмдық түн болды. Қатты қиналдық. Осындай масқара болып жатқанына сену қиын. Қатарынан екінші рет балаларымен бірге бомба панаға қашуға мәжбүрмін. Ел жаңалықтары. Жолдау жүктеген міндеттердің орындалу барысы Нұр Отанның бақылауында. Есіңізде болар, бірер күн бұрын партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев тапсырманы орындауда олқылық танытқандардың жазасы қалмайтындығын қатаң ескерткен болатын. Ал бүгін нұр отандықтар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы қордаланған мәселелерді майшаммен қарады. Қазақстандықтардың 36% пәтер иелері кооперативінің қызметіне көңілі толмайды. Мұндай мәліметті Нұр Отан партиясының стратегиялық зерттеулер институты келтіріп отыр. Сараптама қорытындысына қарағанда тұрғындар қызмет көрсетуші компаниялардың жиналған қаржыны қалай және қайда жұмсалатынына қызығушылық танытып, оны бақылайтын тетіктің жоқтығына шағымданған. Бұл мәселені биылғы жолдауында елбасының өзі атап өтіп, оны реттеу үшін тиісті тапсырмалар берді. Оны жүзеге асыруға Нұр Отан партиясы кірісіп кетті. Ол үшін біз айналымдағы заңдарға оларды жетілдіру үшін, оларды ары қарай кішкене дамыту үшін өзіміздің үлесімізді біздің мәжілістегі фракциямызбен бірге қосамыз деп сенеміз. Сонда үкіметпен бірге тиімді шешімдерді осы саладағы талқылауды да жоспарлап отырмыз. Сонда ары қарай осы салаға тиімді қоғамдық бақылауды қалыптастыру да біздің партиямыздың алдында тұрған үлкен мақсаттардың бірі.
Құқықтық кеңесте тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығын реформалауға қатысты өзекті мәселелер талқыға түсті. Бұл саладағы басты өзгеріс деп, әр тұрғын үй кешенінде меншік иелері бірлестігінің құрылуын айтуға болады. Ал пәтер иелері кооперативінің орнына басқарушы компаниялар келеді. Оның жұмысын тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына арналған бірыңғай ақпараттық жүйеден бақылауға болады. Осылайша бір құрылымның орнына екі құрылым пайда болады. Бұл айналып келгенде тұрғындардың қалтасына салмақ салмайды ма? Біз бір үй бір бірлестік бастамасы арқылы пәтер иелерінің тұрғын үйге қатысты шешімді өздері қабылдауына жағдай жасаймыз. Оның үстіне халық арнайы жүйе арқылы коммуналдық қызметке жұмсалған шығындардың барлығын онлайн бақылап тексер алады. Сондықтан бұл жерде артық шығын шығару мүмкін емес. Ал пәтер иелерінің кооперативтерін ірілендіруге келер болсақ, олар басқарушы компанияға айналып бірнеше тұрғын үйге қызмет көрсететін болса, мүмкіндіктер артады және қызмет сапасы да жоғарылайды. Мәліметтерге қарағанда бүгінде елімізде 78600-ден астам көпқабатты тұрғын үй бар. Олардың 53000-ден астамының жағдайы жақсы, 20000-ден астамы күрделі жөндеуді талап етеді. Енді оларды жөндеу жұмыстары жаңартылған заң жобасы бойынша іске асу мүмкін. Жалпы елбасы өз жолдауында келесі жылға дейін осы саланы жөнге келтіру үшін ведомство жұмысына реформа енгізуді тапсырған болатын. Биыл Маңғыстау облысындағы үш ауылға ауызсу құбырын тарту жұмыстары аяқталады. Бұл мақсатқа былтыр республикалық бюджеттен бөлінген 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалуда. Қызылтөбе, Басқұдық және Маңғыстау төрт елді мекендерінде жер үйлердің іргесінде ұзындығы 10 шақырымдай құбыр көміліп, көше бойдай құдықтар қазылды. Жаңадан төселген ауызсу желілері бірден орталықтандырылған су магистраліне жалғанады. Өткен жылы аймақтағы Батыр, Атамекен, Дәулет, Баянды ауылдарына құбырмен ауызсу жеткізілген. Енді биыл Маңғыстау төрт елді мекенінің тұрғындары су тасушы машина жалдап, құдығына тіршілік нәрін құйдырту машақатынан біржола арылады. Көшелердің қашықтығына байланысты тартылады су деген. Мысалы, Қызылтөбеде менің есебім бойынша 211 шақырымдай су тартылу керек. Басқұдық ауылында деген 159 километр су тартылу керек. Мына қазіргі тартылып жатқан мына Маңғыстау төрт ауылында 36 шақырым ауыз су тартылу керек. Басқұдық биыл аяқталады, Қызылтөбе ауылдық округі келесі жылы аяқталады. Жоғарыда 2,5 миллион қазақстандық ғаламторды қолдануға мүмкіндік алады. Бұл үшін арнайы жоба шеңберінде еліміздегі 1249 ауылға сапалы интернет жеткізу жоспарланып отыр. Бүгін елбасы жолдауын түсіндіру мақсатында Шығыс Қазақстан облысына барған ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев осылай деді. Өскеменде өткен жиында сала басшысы президенттің қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауындағы басым бағыттарға жеке-жеке тоқталып, олардың әлеуметтік экономикалық маңыздылығын атады. Дәурен Абаев әсіресе мемлекеттік қызметті автоматтандыру және цифрландыру мәселесіне ерекше назар аударды. Министр бұл ретте мемлекеттік қызмет түрлері қолжетімді, қарапайым болу керек деді. Және қазір бұл қызметтің 90%-ын электронды форматқа ауыстыру тапсырмасы тұрғандығын, әрі оның міндетті түрде орындалатындығын жеткізді. Ресми деректер бойынша жүрек қан тамырлары аурулары мен инсульт бойынша Қазақстан ТМД кеңістігінде Ресей мен Украинадан кейінгі орында тұр. Бір ғана Шығыс Қазақстан облысының өзінде жыл сайын 4000-ға жуық адам инсульт алып ауруханаға түседі екен. Аймақтың Шалғай аудандарында ашылып жатқан заманауи орталықтар қалыптасқан осы жағдайда жақсартуға жұмыс істеп келеді. Оның үстіне қазір облыста алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасына мән беріліп, денсаулық сақтау жүйесін цифрландыру қарқынды жүріп жатыр. Соңғы жылдары жүрек қан тамырларына ұшырайтын науқастардың орташа жасы жасарып бара жатқан алаңдатады. Мамандар инсульт алған адамға алғашқы 2 сағат ішінде медициналық сапалы көмек көрсетілу қажет екенін айтады. Ал облыс орталығынан 300 шақырымда жатқан Аягөз қаласында заманауи орталықтың ашылуы көптеген адамның ғұмырын сақтап қалуға ықпал етпек. Аягөз ауданы өзі 9 жолдың торабында тұрған қала. Тек қана Аягөз ауданы тұрғындарына ғана емес, мына Ұржар, Тарбағатай, Жарма, Абай аудан халқына жалпы көлемінде 200 мыңдай адамға ертен көмек көрсетуге жасалған. Біріншіден ерекшелігі бұл орталықтардың бүкіл әлемдегі жоғары стандартқа сәйкес жасалған. Тап осындай орталық таулы аймақта орналасқан Зырян қаласында да ашылды. Орталықтарды іске қосып, озық құрал жабдықтар алуға парыз қорынан 1 миллиард 700 миллион теңге бөлінген.
Ал Семей қаласындағы нөмірі 3-ші емханада қазір цифрландыру жүйесіне көшу жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Келесі жылдан бастап, мұнда әр тұрғынның электрондық денсаулық төлқұжаты болуы тиіс. Дәрігерлер елбасының биылғы жолдауындағы тапсырмаларды орындауға барлық күш жігерлерін салып жатыр. Ішкі жалпы өнім пайызы көтеріледі, 5%-ға дейін, қазіргіде 3.5 болса, 10%-ға дейін. Ол біздің медицина жүйесіне көп қаржы әкеледі деп қуанып отырмыз. Бұл жалақы да, оборудование дейді, компьютерге да сеніп отырмыз. Енді 19 жылда кісілерде осындай қатты очередьтер болмайды, жазылудың бәрі интернет бойынша болады. Қазірдің өзінде семейлік ақ халаттылар денсаулық сақтау жүйесіндегі игі өзгерістердің жемісін көре бастады. Мәселен, бұрынғыдай бір дәрігер 2000-нан астам тұрғынға емес, тек 1700 науқасқа қызмет көрсетеді. Бұл аурулардың алдын алып, медицина сапасын арттырары сөзсіз. Болат Көгінайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Ауа райының күрт төмендеуіне байланысты Түркістан облысының кейбір аудандарына жылу берілді. Атап айтқанда қазанның 15-нен бастап Созақ, Төлеби және Түлкібас аудандарындағы жылу қазандықтары жылу тарата бастады. Көмір қоры жеткілікті, бірақ жауапты сала мамандарының тасымалдаушы компанияға өкпе реніші бар. Қандай? Оны тілшіміз Жандос Жұмабектен білеміз. Түркістан облысында жылу жүйесіне қосылған 3000-ға жуық бюджеттік мекеме мен 544 көп қабатты тұрғын үй бар. Бүгінгі таңда барлық мекемелерге қажетті отын қоры жеткізілген. Жауапты сала мамандарының айтуынша, өңірдегі отын сақтайтын қоймаларға 820 мың тонна көмір мен 6 мың тонна сұйық отын жеткізілген. Ал қазандықтардың дайындығына апта сайын мониторинг жүргізіліп отырады. Дербес қазандықтардың саны 10. Ол толығымен түгелдей дайындалды. Облыстағы орталықтандырылған жылумен қамтамасыз етілетін көпқабатты тұрғын үйлердің саны 544. Жылу беру маусымына толық дайындалған. Облыс орталығы Түркістан қаласындағы жылу беру жүйелері де биыл күрделі жөндеуден өтіп, қазандықтар жаңартылып, жылу орталығының тек 60% ғана жұмыс істеген күннің өзінде шаһардағы барлық мекемелер қажетті жылумен қамтылады дейді жауапты сала мамандары. Сегодня мемлекет коммуналдық кәсіпорын, бұл бізде Түркістан қаласындағы 1-2 мөлтек аудандағы 75 көп қабатты үй, соның 28 бюджеттік және 67 ерімдік үйлерге жылумен қамтамасыз етеді. Бұл жерде екі қазандықпен жұмыс жасайды. Бір маусымда 15560 тонна көмір қатты отын пайдаланады. Бүгінгі таңға қазір 10000 тонна келімшарт жасалып, оның 5520 тонна тасымалданды. Облыстың бір маусымдағы көмірге деген сұранысы шамамен 1 миллион тонна. Қазан айының ортасына дейін соның 80% жеткізілген. Басқарма басшысының айтуынша, қазір облыстағы көмір сататын орындарда қатты отынның қоры жеткілікті. Бағасы да бақылауда. Мәселен, Шұбаргүл көмірі 14-15 мың, ал Ботақара көмірі 11 мың теңгеден саудаланып жатыр. Бірақ көмір сататын орындардағы жағдай сәл өзгешелеу. Бүгін келгенбіз, көмір жоқ, таусылып кеткен. Сіздерге Шұбаргүл керек па? Шұбаргүл керек. Басқа көмірлер жанмайды, жаман көмір бар. Халық көп тұтынатын көмірді тасымалдау үстінде қиындықтың барын басқарма басшысы да мойындады. Оның айтуынша, көмірді облысқа жалғыз компания тасымалдайды. Бәсекелестік болмағасын монополист мекеме тәртіпке де бағынғысы келмейтін көрінеді. Керек болатын болса, кейде шақырсақ келмейді. Өзі түгел. Ашығын айту керек қой. Сондықтан осындай жағдайлар бар. Енді оны халықта несін жасырамыз? Шындық болып жатқан жағдай ғой. Бұл Шұбаркөл көмірінің біздің Түркістан облысына, Шымкент қаласына алып келетін жалғыз компания. Министрлікте білет, бұл бойынша жаңа айтқандай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қанша жерден тапшылық орын алса да қатты отынның қымбаттауына негіз жоқ. Егер бағаның өсуі байқалса, кез келген тұрғын өз тұратын әкімшілікке хабар беруіне болады. Егер ақпарат расталса, қолдан қымбатшылық жасағандар жауапқа тартылады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысынан. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымызды арнамыздың ресми сайтынан да көре аласыздар. Көріскенше.